Бақытты жанның жанында дос болмайды. Бақытты кезінде адам өте жоғарыда жүреді, ал біздің жүрегіміз тек төменде ашылады. Кіммен жүргеніңе, кіммен дос болғаныңа мұқият бол. Өйткені бұлбұл гүлге, қарға, қоқысқа жетелейді. Мінсіз дос іздеген доссыз қалады. Қанмен бекітілген достықты жаннан безген жаман бұзады. Жұмысты шектен шығып ынтамен істесең, басшының сенімін жоғалтасың. Егер достықта шектен шығып ақкөңіл болсаң, досыңның сенімін жоғалтасың. Өмір сүрудің екі заңын білген адам бақытты болар. Бірі не болса соны жей бермей, азығының талғаммен қарайтын жан. Бірі кім болса сонымен дос болмай, айналасындағы достарын жөнімен таңдай білгетін адам. Досыңмын деп жүріп, дұшпандығын оздырар жамандар болады. Ақымақпен достық құрып жетіспейсің, дананың берген уын қабылда, ақымақтың қолынан алтын алма. Достық асықпай өсетін өсімдік секілді, ол пісіп жетілуі үшін талай сыннан өтуі керек. Кіммен жүргеніңе, кіммен дос болғаныңа мұқият бол, өйткені бұлбұл гүлге, қарға, қоқысқа жетелейді. Нағыз шынайы достар алмас сияқты, аса қымбат әрі сирек кездеседі. Жалған достар күзгі жапырақ тәрізді аяқтың астында. Кемшіліксіз дос іздеген доссыз қалмақ. Досты байлығына қарап емес, адал жүрегіне қарап таңда. Күле сәлем бергеннің бәрі дос емес, күңірене сын айтқанның бәрі жау емес. Досым қас болсын десең, қасым, дос болсын десең, оларға қарызға ақша бер. Себебі қарыз ақша күліп барады, жылап қайтады. Бұл дүниедегі барлық құрмет бір жақсы досқа тұрарлық емес. Ешқашан адамды достарына қарап бағаламаңыз. Яһуда олар да мінсіз болды. Махаббат пен достық өзара жаңғырық. Олар қанша алса, сонша береді. Құбылмалы әйелдердің ғашық екендігі туралы көп айтылады, бірақ олардың достықта тұрақты екендігі туралы көп айтылмайды. Сенің адалдығың мен достығыңды білмей тұрып, өзіңмен қарым-қатынас жасаған адамға сырыңды сеніп тапсырма. Дұшпан табудан қорыққан адам ешқашан шынайы дос бола алмайды. Өмірде шынайы достыққа қарағанда риясыз махаббат жиі кездеседі. Нағыз бақыт көп достарда емес, абырой мен таңдау еркіндігінде. Екі достың бірі әрқашан екіншісінің құлы болады, бірақ көбінесе олардың ешқайсысы оны өзіне мойындамайды. Адамның барлық үміттерінің күйрегені оның достарына да, дұшпандарына да ұнайды. Сұлулығымен таң қалдыратын бір ескі тост бар. Сіз сәттілік шыңында көтерілгенде, досыңыз сізді кездестірмесін. Дұшпаның білмеу керек нәрсені досыңа айтпа. Дос болу үшін ит болудың қажеті жоқ.
Кітаптар мен достар таңдау арқылы адамның мінезі мен ақыл-ойын бағалаудың сенімді жолы. Сіз қиыншылықта достарыңызбен танысасыз, достарыңыздың қиындықтарында сіз өзіңізді танисыз. Досының кеңесі дұшпанға қарсы ең жақсы тірек. Досың үшін өлу қиын емес, ол үшін өлуге тұрарлық дос табу қиын. Егер сіз жаңа достар тапсаңыз, ескі достарды ұмытпаңыз. Достарыңыз сіздің сыртқы келбетіңіз туралы мақтай бастаса, бұл сіздің қартаюыңыздың белгісі. Қоғаммен қарым-қатынаста достарды жау етуден аулақ болсаңыз, керісінше жауларыңызды досқа айналдыруға тырыс. Сіз өзіңіз қалаған кез келген адамды оңай дос ете аласыз. Ол туралы сөйлескісі келетіндер көп болатын әңгіме кездескенде, ол болмаған кезде ол туралы жақсы нәрсе айту керек. Достықтың басы мақтаумен, дұшпандықтың басы сөгіспен. Дос ол біз туралы жаман сөз айтса, ең сенімді адам. Егер сіз досыңызға ол туралы, оның іс-әрекеті туралы ойлағаныңыздың бәрін тікелей ашық айта алмасаңыз, немесе одан өзіңіз туралы бірдей шындықты ести алмасаңыз, онда сіз бір-біріңізге шынайы сезінбейсіз, бір-біріңізді түсінбейсіз және сыйламайсыз. Досыңның сен туралы не ойлайтынын білгің келсе, оны ашуландыр. Дұшпанның жасаған жақсылығын ұмыту қаншалықты қиын болса, достың жасаған жақсылығын есте сақтау қиын. Жақсылық үшін жауға жақсылықпен ғана төлейміз. Жамандық үшін жаудан да, достан да кек аламыз. Достар уақыт ұрылары. Өзің сыйламайтын адаммен ешқашан дос болма. Егер досыңыз сізді қандай да бір кемшілігіңіз үшін сөгетін болса, әрқашан ол сізге бәрін айтқан жоқ деп ойлаңыз. Маған әр қимылымды қайталайтын дос керек емес. Менің көлеңкем мұны әлде қайда жақсы жасайды. Байлықтың бағасы алған кезде, достың бағасы жоғалғанда белгілі. Достыққа құл да, қожайын да керек емес. Достық теңдікті жақсы көреді. Достар бір нәрсені жасыру қауіпті, бірақ олардан ештеңе жасырмау одан да қауіпті. Ақылды адам дұшпаннан пайда көреді, ақымақ достарынан көбірек. Түсінбеушілік достарды жау етеді. Екі жүзді достан шындықты айтқан дұшпан артық. Достарыңның кейбірі сені жамандайды, ал кейбірі мақтайды. Сені айыптағандарға жақында және сені мақтайтындардан алыста. Көлеңкедей жалған достар күн астында жүргенде өкшемізге еріп, көлеңкеге кірген бойда бірден тастап кетеді. Каналыма тіркеліп өтіңіз. Сіздің қолдауыңыз мені шабыттандыра түседі.
лайк басып, өз пікіріңізді қалдырып өтсеңіз қуанып қаламын. Жақындарыңызға жіберіп бөлісуді ұмытпаңыздар.